Қалай, қалай, қалқам, маған не дедің? Мен өзімді зерттей алмай келемін. Өзім жайлы жалғыз ғана дерегім, өзгелерге түсініксіз өлеңім. Өмірім бар, өкпем де бар, наз-мұңым да. Аңдап көргей, өзім жайлы сүрдім ба? Қаршадайдан өмір кешіп сасқұмда, ақылымды ат тепті ме, аздым ба? Түсінбеймін, неге келдім, неге өттім? Мына өмірде нені жойдым, нені ектім? Байқа, қалқам, мен де саған керекпін. Қазір қыс қой, жапырақсыз терекпін.